Сәлеметсіздер ме, студенттер? Бүгін Қазақстанның қазіргі заманғы тарихы пәнінің үшінші дәрісінің тақырыбы азаматтық саяси қайшылықтар. Аға оқытушы Сағындықова Сандуғаш Сатыбалдықызы. Дәрістің жоспары Қазан төңкерісі және Қазақ өлкесінің саяси өмірі, Қазақ өлкесінің кеңестендіру ерекшеліктері, Екінші жалпы қазақтық съезд және Алашорда үкіметінің құрылуы, үшінші Түркістан автономиясы, большевиктердің қазақ елінде азамат соғысын ұйымдастыруы, төртінші мәселе әскери коммунизм саясатының қазақ өлкесінде жүргізілуі, қырғыз-қазақ АКСР-ның құрылуы, бесінші сұрақ Қазақстандағы жаңа экономикалық саясаттың мазмұны және жүзеге асыру ерекшеліктері. Дәрістің мақсаты – Қазақстанды кеңестендіру ерекшеліктері туралы студенттерге тарихи мәліметтер беру. Уақытша үкіметтің халық күткен аграрлық мәселені шеше алмауы, езілген халықтарға өзін-өзі билеуі, немесе автономия алу мәселесін күн тәртібіне қоюға тырыспауы, жұмысшыларға 8 сағаттық жұмыс күнін енгізу сияқты көкейтесті мәселелерді шешпеуі халық наразылығын одан әрі күшейтті. 1917 жылдың жазынан соңымен күзінің бас кезінде бүкіл Ресейдің жер-жерінде бұқараның уақытша үкіметке деген қарсылығы өсе түсті. Бұл кеңестердегі большевиктердің ықпалының артуына жағдай жасады. Ал Корнилов бүлігінің талқандалуы большевиктер беделін бір жолата көтерді. Осындай жағдайда большевиктер партиясы 1917 жылғы шілде оқиғасынан кейін алынып тасталған барлық билік кеңестерге берілсін деген ұранды қайта көтерді. Енді бұл ұран қарулы көтеріске уақытша үкіметті құлатуға, пролетариат диктатурасын орнатуға бағытталды. 1917 жыл 24 қазанда Петроградта қарулы көтеріс басталды. Келесі күні көтерісшілер даланың ең маңызды объектілерін басып алды. Ал 1917 жыл 25 қазанда әскери революциялық комитет уақытша үкіметтің билігін жойғандығын жариялады. Осылайша Қазан төңкерісі жеңіске жетті. Қазан қарулы көтерілісінің Петроградта жеңіске жетуі сондай ақ Қазақстанмен іргелес жатқан Ташкент, Омбы, Орынбор, Астрахань тәрізді ірі қалаларда кеңес үкіметінің орнауы Қазақстанда да биліктің кеңестердің қолына өтуіне ықпал етті. Кеңес үкіметінің Қазақстанда орнауына Владимир Ильич Ленин бастаған большевиктердің халыққа бейбітшілік жұмысшыларға зауыт пен фабрика, шаруаларға жер, ұлттар мен ұлыстарға теңдік пен бостандық беру жөніндегі уәдесі өз септігін тигізді. Кеңес үкіметін орнатуға Орал, Жетісу, Сібір, Орынбор казак әскерлері мен құлаған уақытша үкіметтің табанды қарсылық көрсетуі жағдайды одан әрі шиеленістіре түсті. Кеңес үкіметі уақытша үкіметтің жақтастары қарулы қарсылық көрсете алмаған Сырдария, Ақмола облыстары және Бөкей ордасында бейбіт жолмен орнады. Ал Торғай, Орал, Орынбор, Семей және Жетісу облыстарында кеңес үкіметін орнату үшін қиян-кескі күрес болды. 1917 жылдың соңы мен 1918 жылдың наурыз аралығында кеңес үкіметі Қазақстанда негізінен қалалар мен басқа да ірі халық тығыз орналасқан жерлерде орнады. Кеңес үкіметін орнатумен бірге өлкенің шаруашылығы мен мәдениетінің қайта құру шаралары қатар жүргізілді. Қазан төңкерісін жеңісінен кейін ең алдымен ұлттық мемлекеттік құрылыс мәселелері өткір сипат алып талқылана бастады. Кеңес үкіметінің ұлттық саясатының негізгі принциптері маңызды екі құжатта 1917 жылы 2 қарашада қабылданған Ресей халықтары
құқықтарын декларациясы және 1917 жылы 20 қарашада жарияланған кеңес үкіметінің барлық Ресей және шығыс мұсылман еңбекшілеріне үндеуінде көрініс тапты. 1918 жылы қаңтарда кеңестердің бүкіл ресейлік үшінші съезінде Владимир Ильич Лениннің дайындаған еңбекшілер мен қаналған халықтардың құқықтары декларациясы қабылданды. Декларацияда кеңестік Ресей Республикасы еркін ұлттар одағының негізіндегі кеңестік ұлттық республикалардың федерациясы түрінде құрылды, делінген болатын. РКФСР-дің құрылғаннан кейін елдің шығысында жаңа автономиялық Қазақстан және Түркістанның кеңестері кеңестік бүкіл қазақ, бүкіл түркістандық съездерін шақыруға дайындады. Түркістан автономиясы туралы не білесің? Алаш үкіметі жайлы не білесің? Түркістан автономиясы қалай құрылды? Нәтижесі қандай болды? Алаш орда үкіметі қашан құрылды? Алаш ордадағы жүйе жөнінде не білесің? Алаш ордалықтардың мақсаты қандай болды? Ақпан революциясынан кейін Қазақ жерінде Түркістан автономиясы және Алаш орда үкіметі құрылды. 1917 жылы қарашада мұсылмандардың 4-ші өлкелік төтенше съезінде орталығы Қоқан болатын Түркістан автономиясын құру жөнінде шешім қабылданды. Басшылары алдымен Мұхамеджан Тынышбаев, кейін Мұстафа Шоқай болды. Автономияны құрудағы мақсат Түркістан өлкесінде өзін өзі басқару құқығын баянды ету болды. Түркістан автономиясы қалай құрылды? Нәтижесі қандай болды? Мұстафа Шоқай. Большевиктердің қазан қан төгісін бастан өткізген Ресей мен Түркістан өз тағдырларын өздері шешу керек деп мәлімдеді. Ол бүкіл Түркістанды бір автономиялық республикаға біріктіріп, оны демократиялық Ресейдің құрамына енгізу идеясын ұсынды. Большевиктер ұлттық үкіметтің құрылуын құптамады. 1918 жылы ақпанның басында Қызыл гвардияның отрядтары Түркістан, Қоқан автономиясын жойып жіберді. Басшысы Мұстафа Шоқай эмиграцияға кетуге мәжбүр болды. Алашорда үкіметі қашан құрылды? 1917 жылы 5-13 желтоқсан аралығында Орынборда өткізілген 2-ші жалпы қазақ съезін ұйымдастыруда Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтырсынұлы, Міржақып Дулатұлы, Елдес Омарұлы, Сағындық Досжанов айрықша белсенділік танытты. 2-ші жалпы қазақ съезінде Алашорда үкіметінің Алаш автономиясының үкіметі құрылғандығы жарияланды. Басшысы Әлихан Бөкейханов болды. Алашордадағы жүйе жөнінде не білесің? Алашорда үкіметінің орталығы Семей қаласы болды. Қазақтар көп қоныстанған Ертістің сол жағалауындағы Заречная слободкасы Алаш қаласы деп аталды. Алашорданың мемлекеттік органдары сол жерде орналасты. 1918 жылы Ұлан Байтақ қазақ даласын бір орталықтан басқарудың қиындығына байланысты Алашорданың батыс бөлімшесі құрылды. Орталығы Жымпиты ауылы болды. Басшысы болып белгілі заңгер және ағартушы Жанша Досмұхамедов сайланды. Қазақ газетінде Алашорданың бағдарламасы жарияланды. Бағдарламада мемлекетті басқару, білім, құқық, тағы басқа мәселелер қарастырылды. Алашордалықтардың басты мақсаты қандай болды? Алашорда үкіметінің мақсаты демократиялық, гуманистік принциптерге негізделген саяси құрылымды орнату болды. Алашорда үкіметі құрылған күннен бастап, кеңес үкіметі тарапынан қарсылыққа ұшырады. Түркістан автономиясы мен Алашорда үкіметінің тағдыры қандай болды? Түркістан автономиясы мен Алашорда үкіметін ортақ идея біріктірді. Кеңес үкіметіне қарсы көзқараста болған автономиялар бірінші кезекте өзін өзі басқару құқығына қол жеткізгісі келді. Түркістан автономиясы түрік халықтары мен ислам дінін ұстанушылардың мүддесін басты назарға қойды. Мұстафа Шоқай: «Күллі түрік халқының бірігуін қолдаймын. Біз бір тұтас Түркістанды қайта орнатуымыз қажет» деп мәлімдеді. Алаш үкіметі Ресей құрамында ұлттық мүддені көздейтін демократиялық құрылымды негізге алатын автономия құру мәселесін алға тартты.
Әлихан Бөкейханов, большевизм идеясына елікпеуіміз қажет. Ресей құрамында қазақ автономиясын құру идеясын алға тартам деген мақсатын ашық айтты. Алайда, алаш автономиясының басшылары кеңес өкіметінің сеніміне кіре алмады. Большевиктер партиясы басқа қозғалыс өкілдерін жоққа шығару, оларды қудалау тактикасына көшті. Қазақ ұлттық зиялыларының өзін-өзі басқару құқығын елену, тәуелсіз ел болу арманын ұрпақтары іске асырды. 1991 жылы тәуелсіз Қазақстан Республикасы құрылды. Осыдан кейін кеңес үкіметіне қарсы күресу туралы шешім туындайды. Азамат соғысы жылдарында Алашорда үкіметі өзінің қарулы күшімен ақтарды қолдап, кеңес үкіметіне қарсы күреседі. Бұл жағдай кеңес үкіметінің алаш қозғалысына қарсы әрекет жасауына әкеп соғады. Ал 1919 жылы кеңес үкіметі алаш партиясын таратып, Алашорда үкіметін құлату туралы шешім қабылдайды. Кеңес үкіметі кезінде алаш қайраткерлеріне буржуазияшыл ұлтшылдар, контрреволюционерлер, шетел тыңшысы деген жала жабылып, қуғын сүргінге ұшырайды. Сотталады. Ақыры 1937 жылғы жаппай қуғын сүргін кезінде олардың көпшілігі атылады. Қазақстан азамат соғысы жылдарында 1917 жылы қазан айында болған төңкеріс кезінде үкімет билігінен айырылған буржуазия мұнымен ымырласқысы келмеді. Бұл тап өз қарулы күштерін жасақтап кеңес үкіметіне қарсы күресті. Буржуазияның қарулы күші ақ гвардияшылармен деп аталды. Коммунистер бастаған жұмысшы табы қызыл армия бөлімдері арқылы ақ гвардияшыларға қарсы күресті. Сөйтіп, бір елдің ішінде азаматтардың соғысы басталды. Қазақстанда азамат соғысының алғашқы ұшағы 1917 жылы Орынборда казақ әскерлерінің атаманы Дутовтың жергілікті кеңес үкіметін құлатуымен басталды. Мұнан соң Жетісу, Орал, Ақмола, Семей облыстарында ақтар кеңес үкіметін құлатып, буржуазиялық үкіметтер орнатты. Шетел интервенциясы Чехословакия корпусының бүлігі ақ гвардияшылардың күш алуына көмектесті. 1918 жылы жазда Жетісу облысының азғантай жері мен Сырдария облысында ғана кеңес үкіметі сақталып қалды. Ақ гвардияшыларға Қазақстанда Алашорда үкіметі көмектесті. Қызыл армия бөлімдерімен бірге қазақ халқы ақ гвардияшыларға қарсы күресті. 1919 жылдың ақырында Қазақстанның көпшілік бөлігі ақтардан азат етілді. 1920 жылы Жетісудағы азамат соғысының ақ гвардияшылар фронты талқандалып, азамат соғысы аяқталды. Әскери коммунизм саясаты азамат соғысы кезінде елдің барлық экономикалық ресурсын соғыс мүддесіне жұмылдырып, соғысып жатқан қызыл армияны азық-түлік, киім-кешек, қару-жарақпен қамтамасыз етіп, осы мақсатпен кеңес үкіметі әскери коммунизм саясаты ету деген аталатын шараларды жүзеге асырды. Бұл саясат соғыс жағдайына байланысты, жүргізілуге мәжбір болған төтенше және уақытша саясат еді. Кеңес үкіметі қызыл армияны нанмен қамтамасыз ету үшін үстем таптың ең әуелі кулактардың тығып отырған астығын күшпен алды. Ол үшін жұмысшы отрядық деген құрып, кулактардың қоймаларын тінтіп, жасырын астықтарын үкіметке тікелей тәркіледі. Бұл шара қызыл армияны қажетін толық өте алмады. Сондықтан салықты салғыртпен ауыстырды. Салық шаруалардың өндірген астығының бір бөлігін ғана алса, салғырт кезінде
өнімнің азғантай бөлігін ғана шаруаға қалдырып, басқасын түгелдей үкіметке алды. Еңбек міндетін енгізді. Еңбек жасындағы барлық адам еңбек етуге міндетті болды. Көлік міндетін енгізді. Көлік бар, машина, арба, тағда басқа әскердің және басқа өнеркәсіп орындарының отын жүгін тасуға міндетті болды. Еркін саудаға шек қойылды. Азық түлік адамдардың таптық белгісіне қарай бөлінді. Мәселен, нан бөлгенде жұмысшының қызыл армия жауынгерінің шаруаларының нормасы көп болды. Ал бұрынғы үстем тапқа жататындардың нормасы аз болды. Натуралдық айырбас енгізілді. Жұмысшылардың айлығы өніммен берілді. Жоғарыда аталған және тағы басқа төтенше шаралардың жиынтығы әскери коммунизм саясаты деп атайды. Бұл атау коммунизмнің принциптерін күшпен енгізу деген мағына берді. Әскери коммунизм ұзақ уақыт жүргізуге болмайтын еді. Азамат соғысы аяқталғаннан соң бұл саясат өзгертілді. Қазақстанда кеңес үкіметінің орнауы 1920 жылы көктемде, Қазақстанда азамат соғысы аяқталған соң ақ гвардияшылар құлатқан кеңес үкіметінің қайта құру басталды. 1919 жылы шілде айында РСФСР-дің халық комиссарлар кеңесі Қазақ өлкесін бұқарасын революциялық комитет Қазревком құру туралы шешім қабылдады. Қазревкомның негізгі міндеті Қазақстан кеңестерінің құрылтай жиналысын шақыру дайындығын жүргізіп, Қазақстанда кеңес үкіметін орнату болды. Қазревкомның тағы бір міндеті Қазақ жерлерін біріктіру, оның территориялық тұтастығын қамтамасыз ету болды. Қазревком 1919 жылғы шілдеден 20 жылғы қазанға дейін 15 ай өмір сүрді. Осы уақыттың ішінде Қазақ автономиялы республикасын жариялауға байланысты қыруар жұмыс атқарды. 1920 жылы 26 тамызда бүкіл ресейлік орталық атқару комитеті мен халық комиссарлар кеңесі Қырғыз автономиялық советтік социалистік республикасын құру туралы декрет қабылдады. Бұл республика РСФСР-дің құрамында болды, ал астанасы Орынбор қаласы болып белгіленді. 1920 жылы қазан айында болған Қазақстан кеңестерінің құрылтай жиналысы орталық атқару комитетін құрып оның төрағасына Мендешевті сайлады. 1925 жылы Қазақстанның екінші астанасы Ақмешіт қаласында болған Қазақстан кеңестерінің 5-ші съезі Қазақстанның жаңа астанасы Қызылорда деп өзгертіп, қазақтардың тарихи атын қалпына келтірді. Осы кезден Қазақстандағы кеңес мемлекеті Қазақ АССР болып аталды. 1936 жылы Қазақстан одақтас республика болып құрылып, СССР-дің тікелей құрамына енді. Жаңа экономикалық саясат, әскери коммунизм саясаты, азамат соғысы кезінде армияның қажеттілігін қамтамасыз ету мақсатын шешкенімен өнім өндірушілердің экономикалық дамуын жойып жіберді. Сондықтан кеңес үкіметі бұл саясатты азамат соғысы аяқталар аяқталмастан жаңа экономикалық саясатпен алмастырды. Жаңа экономикалық саясат бойынша азық түлік салғыртын азық түлік салғымен алмастырды. Еңбек ету әркімнің өз қалауына берілді. Көлік міндеттілігі өзгерді. Енді әркім өз еркімен пайда табу үшін жүк таситын болды. Еркін сауда енгізілді. Өнім өндіруші өндірген өнімінің өз қажетінен артылғанын базарға шығарып сатып пайда табуға мүмкіндік алды.
аталмыш шаралар өнім өндірушінің экономикалық дамуын арттырды. Бұл өнімнің молаюына әсер етті. Әрбір өнім өндірушінің дамуы артып, өнімнің молаюы бүкіл елдің экономикасын жандандырды. Экономикалық дамудың артуы капиталистік қатынастарды тудырды. Сауда алып-сатарлық базар дамыды, нарықтық қатынас қалыптаса бастады. Бұл кеңес одағына, социализмге қауіп көрінеді. Сондықтан кеңес үкіметі ұзамай жаңа экономикалық саясаттың ары қарай өрістеуіне тыйым салып, экономиканы бір орталықтан жоспарлы түрде басқаратын қатал жүйені енгізді. Міне осымен бүгінгі біздің үшінші дәріс сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.